Майқайың шахтасында қаза тапқан құтқарушылардың отбасына материалдық көмек толық көлемде төленді. Одан бөлек қосымша сақтандыру ақысын жасау туралы мәселе де қаралып жатыр. Бұған дейін әлеуметтік желіде құтқарушылардың бірінің қызы көмектің жартысы ғана төленді деп ақпар таратқан еді. Сұрауымызға жауап берген Павлодар облысының әкімдігі оны жоққа шығарды. Жергілікті билік қаза тапқан құтқарушылардың әрқайсына 4,5 миллион теңге материалдық көмек көрсетілді дейді. Отбасыларға берілетін көмек тек осы төлемдермен ғана шектеліп қоймайды. Жергілікті атқарушы орган кәсіби әскерлендірілген авариялық құтқару қызметтерінің республикалық орталық штабының қосымша сақтандыру төлемдері және Майқайың Алтын акционерлік қоғамынан әрі көлемде материалдық көмек көрсету туралы мәселені пысықтауда. Бұл төлемдер төленген сомадан бірнеше есеге артық. Төлемдердің нақты сомалары іздестіру жұмыстары аяқталғаннан кейін хабарланатын болады. Жалпы айтылған 4,5 миллион теңгенің 2 миллионы Майқайың Алтынынан берілсе, кәсіби әскерлендірілген авариялық құтқару қызметтерінің республикалық деңгейдегі орталық штабынан 1 миллион 846 мың теңге төленген. Бұдан бөлек жерлеу рәсіміне 716 мыңнан астам қаражат аударылыпты. Естеріңізге сала кетейік, 4-ші қаңтарда Майқайың Алтын шахтасының опырылған жеріне автобус түсіп кеткен еді. Екі құтқарушының денесі сол күні табылмады, ал тағы екі азаматты іздеу әлі жалғасып жатыр.